Esther. Hayır, bugün testler. Bugünkü webinarda hoş geldinizler. Bugünkü webinarda söz bolatın takırıp zorluk, zombılıksız mektep kanday boluğu kerek. Men jañağa bolsa adamnın üylesimdi damı ulttık institutunun ғылыми әдістемелік бөлімінің жетекші ғылыми қызметкері Мұхтаров Аманғали Хабидоллаұлы осы тақырып төңірегінде әңгіме қозғайтын болам. Енді жұмысымызды бастамас бұрын бізде жаңағы чатқа қайта-қайта сілтеме жіберіліп тұрады. Сол сілтемеге өтіп сауалнама сұрақтарына жауап берулеріңізді сұраймыз. Жауап берген қатысушыларға бөлім соңында буллингке қатысты бір қатысушыларға осы вебинарға қатысқаныңызды растайтын сертификат беріледі. Енді осы сауалнаманы қалай толтыру жөнінде біздің аналитика, мониторинг және педагогикалық өлшемдер орталығының аға ғылыми қызметкері Салимат Марат қызына сөз берейік. Осы қалай толтыру жөнінде түсінік беріп кетсін. Саламатсыздар, құрметті вебинар тыңдаушылары. Сіздермен бірге мен, Салимат Марат қызы. Бізге вебинардан кері байланыс алу мақсатында сауалнама жүргізіледі. Сол сауалнаманың сілтемесі 20 минуттан кейін мен осы Zoom бағдарламасының чатына қоям, иә? Басқа ешқандай WhatsApp чат ондай емес, осы Zoom бағдарламасының чатына қоям. Оны арасына уақыт салып тұрам. Өйткені ол басына сілтеме кетіп қалса таппай қаласыздар. Жағдай. Арасында аз уақыт қалдырып мен сіздерге сауалнаманың сілтемесін салып тұрам. Сауалнамада 2-3 қана сұрақ бар. Бір сұрақ осы вебинар мазмұны туралы, қалған сұрақтар сол сіздің қай регионнан қатысып отырғаныңыз жөнінде және вебинарға қатысты сондай бір ғана сұрақ бар. Түсінікті деп ойлаймын, иә? Рахмет, Аманғали Хамзаевич. Жақсы, рахмет, Салимат Маратовна. Олай болса, жұмысымызды ары қарай жалғастырайық. Енді осы бәріміздің елегеніміз бір тері дейді ғой қазақ. Осы бәріміздің жасап жатқан жұмысымыз осы елін Қазақстан Республикасы. Мектеп жақсы білім алып шықса деген бір тілек қой бәріміздікі. Осы тұрғыда сынып жетекшілері басқа да кешіріңіздер, мен дауысым қосылмай қалған екен. Енді бәріміздің илегеніміз бір тері осы Қазақстан Республикасындағы мектеп дұрыс болса екен, осы мектептен балаларымыз, жеткіншектеріміз жақсы тәрбие алып шықса екен, жақсы сапалы білім алып шықса екен деген бәрімізде бір тілек қой. Осы тілегімізге жету үшін сол бәрімізде осы жаңағы мектептегі өз жұмысымызды дұрыс ұйымдастырсақ сол құбағып болады. Енді осы білім беру ұйымдарында әлеуметтік қызметті ұйымдастырудың ерекшеліктерінен бастағым келіп отыр бүгінгі баяндамамызда. Өйткені енді біздің тыңдаушыларымыздың көпшілігі осы әлеуметтік педагогтер, психологтер, сынып жетекшілер ғой. Жалпы
бала тренингтер және балаларды дұрыс тәрбиелеу үшін әлеуметтік жағдайлар жасау. Әлеуметтік жетімдіктің алдын алу бойынша жұмыстар жүргізу. Балалардың бос уақытын дұрыс ұйымдастыру. Тиісті ведомстволармен тығыз байланыс орнату. Енді жаңаға тиісті ведомстволарға нау жұмыс департаменті, балау денсаулығы қамқорлық комитеті, сонымен қатар толмағандардың құқықтарын қорғау жөніндегі комиссия кіреді. Енді әлеуметтік педагог баланың жан-жақты психологиялық дамуы үшін жағдай жасау, тәрбиеге салауаттау ген қамтамасыз ету арқылы ата-аналар мен балаларға әлеуметтік педагогикалық көмек көрсетеді. Жалпы осы 2022-2023 жылға арналған оқу жылына арналған әдістемелік нұсқаулықта зорлық-зомбылықтың, буллингтің, кибербуллингтің алдын алу мәселесі бойынша бір қатар жұмыстар ұйымдастыру көзделген. Солардың ішінде мына білім алушылар арасында оң қарым-қатынасты дамыту. Бұл әрине тек әлеуметтік педагогтың, психологтың ғана жұмысы емес, бұл тіпті барлық жаңағы пән мұғалімдері де осы бағытта жұмыстар ұйымдастыру қажет сабақ кезінің өзінде. Сонымен қатар педагог тарапынан білім алушыға қолдау білдіретін қарым-қатынас. Яғни әрбір оқушы көмек сұраған жағдайда мұғалімнен болсын, ата-анадан болсын, жалпы әлеуметтік педагогтен болсын, жаңағы директор, оқу ісінің меңгеруші кімнен болса да көмек сұраған уақытта қолдау табатынын білуі, түсінуі керек. Осындай қарым-қатынас орнауы керек. Осы бағытта жұмыстар жүргізілуі керек. Енді осы буллингтің алдын алу немесе мектепті жайлы ортаға айналдырудың алғы шарттары қандай? Әрине, жаңағы атана баласын мектепке бергенде ол үйде сенімді, жұмысында сенімді отыру керек. Менің балам қауіпсіз жерде деп. Ал енді осы зорлық-зомбылықсыз мектеп қан, оның енді ол мектеп мынандай болу керек деп ешкім оның моделін айта алмайды, бірақ сол жерде жұмыс істейтіндердің барлығы осы жаңағы мектепте осындай бір жағымсыз әрекеттердің болмауы үшін жаңағы өз жұмыстарын дұрыс атқару керек деп ойлаймыз. Енді осыған байланысты бірнеше ұсыныстар айтқалы отырмын. Бірінші ұсыныс мынау құпия жерлерді назарда ұстау. Оны кез келген мұғалім, әлеуметтік кім болса да сол мектеп білім беру ұйымында жұмыс істейтін қызметкерлердің қай-қайсысы да осы құпия жерлерді назарда ұстау керек. Ол құпия жерлер деген қандай жерлер? Дәретханалар, киім ауыстыратын, мынау дене шынықтыру сабағында киім ауыстыратын бөлмелер, сонымен қатар гардероб, әртүрлі мерекелік іс-шаралар, апталықтар өтетін мәжіліс залдары, спорт алаңдары, жаңағы құпия жерлер деп атайды. Өйткені бұндай жерде балалар әртүрлі бұзақылықтар жасауы мүмкін және жаңағы көпшіліктің арасына сіңіп қашып кетуге ыңғайлы. Сонымен қатар тіпті келіп қалған үлкен мұғалімдар, басқа бір үлкен адамдар келіп қалған жағдайда біз жай сөйлесіп тұрмыз деп құтылып кетуге мүмкіндік бар. Енді айтып жүрміз, бүгінде айта кеткім келіп отыр. Жалпы білім беру ұйымында істеріміз мыналарына арналды.
Tıpkı olsa sabahtın üstünde balaların deretkanağa suranuğu da, sırtka suranuğu da, muğalim olsa meselege de salgırt karamağana durus. Ol ne üçün sabahtın, nege üzülüste barmaydı? Yani üzülüste ol korkatın çıkar. Olsa meselene muğalim eskeru kerek. Sonmen qatar, no, asqanada basqa biruge tamak satıp alıp jatkan. Tıpkı sol asqanadağı tamak satatın, tamak dayındaytın aspazdın özü olsa meselege salgırt karamağana durus. Bir okuşa, ekinci bir okuşunun sportu kiyemin nemese baska bir zatın jañağa alıp alattı. Jağdaylar bolattı. Eresek adam jaqındaganda tınıştalıp kalatın jağday. Al ne bolıp jatkanı sorasa bäri jaqsı dep jawap beret. Sondayaq okuşa sabahtan kiyin terezege karıp nemese alğaşkı sabahtarga ünemi keşigip keletin jağdaylar. Osunday jağdaylarga muğalimder jañağa nazar audaruı kerek. Endi ekinci ısınıs. Anonimdik şartın saqtau. Yani mektepte senim jashiklerin koyu. Eğer mektepte senim jashikleri koyulsa, jañağa ballar, tipti aytalmağan ballar, üyde atanasına aytalmağan ballar, sınıpta sınıp jetekşine, baska psikologe, eşkimge aytalmağan jağdaydı, olar jañağa jashikke senim jashiklerine saluı mümkün. Ol jashikler jañağa kol jetimdi jerde jäne mıqtı boluı kerek. Eşkim onu buzıp jañağa opongay buzıp alıp ketetindi, ішіндегі dünyanı alıp ketetindi bolmau kerek. Eger jer mektepte senim jashigin turgan bilse, buzaqı balarga da jañağa jazıp jiberse basma bäle bolar degen oy kelip jañağa özining buzaqı tartuu abden ihtimal. Енді осы сенім жәшіктеріне байланысты оқушылар шағымдарының жауапсыз қалмайтынын сезіну үшін жазбаларға міндетті түрде жауап берілу керек. Ол жазды, жазған дүние қалып қоятын жағдай болса, ол балалардың жаңағы көңілі қалады. Сол себепті міндетті түрде жауап берілу керек және сол жазбаға байланысты жұмыс жүргізілуі қажет. Екінші, мұндай жәшіктердің орнатылғаны туралы ақпарат барлық балаларға қолжетімді болуы қажет. Яғни, балалардың барлығы білетін болуы керек сондай жәшіктердің бар екендігін. Жалпы осы мектепте мынандай бір түсінік бар балалардың арасында психология. Қиындықты ересектерді араластырмай, өз бетінше шешу керек деген, өзім шешуім керек деген түсінік бар. Ол кей жағдайда ол міндетті түрде үшінші адам араласу керек болады. Әсіресе осы буллинг жағдайында. Енді осындай ал осындай көзқарасты мына балаларының дербес болғанын қалайтын, олардың мәселесін жаңағы ойдан шығарылған деп бас ауыртқысы келмейтін ата-аналар жаңағы осыны қолдайды. Сондықтан бұл мәселеде ата-аналармен де мұқият жұмыс жүргізілуі керек. Енді үшінші ұсыныс. Жаңағы айырмашылықты түсіндіру. Оқушылардың арасында жоғарыда айтқанымыздай жаңағы біреуге шағым айтуды жаңағы намыс көретін, ұят көретін бір сондай бір пікір ұстаным қалыптасқан. Оны оларды жаңағы арыздауық дейді, өсекші дейді, әр түрлі жаңағы бір ыңғайсыз сөздермен жаңағы ол балалардың намысына тиетін жағдай болды. Сондай сөзге қалмау үшін жағдайды айтпауға тырысады. Міне осы дұрыс емес. Енді айырмашылықты түсіндіріңіз дегенде осы жерде екі түрлі жағдай. Егер екі баланың арасына от түсетін, біреуді жамандайтын, бір өсектейтін жағдайды, ондай жағдайды айтпаған дұрыс. Ал егер біреуге көмек жасайтын болсаң, біреуге қолдау көрсететін болсаң, біреуге араша түсу керек болса, оны айту керек. Мына осы жаңағы мұғалімге айтып барудың екі түрлі жағдайда бала екеуінің аражігін ажыратуы керек. Егер осыны ажыратып, бала жаңағы дұрыс шешім қабылдап, ол мәселені жасырмай айтатын болса, жаңағы мектепте зорлық-зомбылық. Енді балалар көмек сұрай алатын адамдарды білу керек, кімнен көмек сұрай алам деген. Олар психолог, әлеуметтік педагог және беделі жоғары мұғалімдер сол мектептегі, сонымен қатар үйірме қосымша сабақтардың жетекшілері, сосын ата-аналар.
Тағы бір ескеретін жағдай, ол бала мектепке, мұғалімге айта алмаған, мектепте айта алмаған жағдайда бала үйге келіп айтуы мүмкін. Өзінің басында емес, тіпті біреудің басындағы жағдайды үйге келіп айтуы мүмкін. Мінекей осындай жағдайда ата-аналар баланың осындай мәлімдемелеріне мұқият қарау керек. Және оны міндетті түрде мектептегі психологке немесе әлеуметтік педагогке хабарлауы керек. Енді төртінші ұсыныс қолдау тобын құру. Лайнгрейв дейді, яғни қазақшалағанда байланыс тобы деген мағына береді екен. Бұл ақш пен Канада педагогикасында жүйелі жұмыс деп келе жатырған тәжірибе, оң нәтижелері бар. Беделді оқушылардан топ құрылады. 10-шы, 11-ші сыныпта оқитын біздің жағдайымен қарайтын болсақ. Және ол балаларға көмекші ретінде 8-ші, 9-ші сыныптан 3-5 бала мектептегі жаңағы осы буллингке ұшырайдау, осыған балалар тиіседау, сондай бір күмән тудыратын сондай балалар болса, қолдау керек, көмек керек балалар болса, енді әлеуметтік педагог біледі ғой енді кімдердің осы буллингке ұшырауы мүмкін екенін шамамен болса да. Мінекей сол балаларға қолдау көрсететін топ құрып қоюға болады. Олар үзіліс кезінде күніне бір рет, екі рет келіп жаңағы балалардың жағдайын сұрап, мектепке жаңа келген балалар, мына буллингке кейде жаңа келген балалар ұшырап жатады. Мінекей сол балаларға да көмек көрсететін қолдау тобын құрып қойса болады. Сонда жаңағы олардың артында мектептегі беделді балалардың тұрғанын көрсе, оларға ешкім тиіспейтін, оларға ешкім жаңағы оларды ешкім қудаламайтын болады. Бұл қайтадан айтып кетейін, ақш пен Канадада жаңағы жүргізіліп жатқан жұмыс, оң нәтиже беріп жатқан жұмыс. Бұған жаңағы қатысуға балалардың өздері жаңағы қызығушылық танытатыны айтылады ақпараттарда. Тағы бір ұсыныс баланың өзін өзі бағалауын арттыру және өзін өзі қорғауға бағыттау. Мына адамның өзін өзі бағалау деген бұл бір өте қиын нәрсе және бізде осы жетпей тұрған нәрсе. Мына мектептерде бәріңіз жақсы білесіздер, критериалды бағалау кіргізілді. Енді осы критериалды бағалауда екі түрлі бағалайды бала. Біреуі өзін өзі бағалау, екіншісі өзара бағалау. Әрине біреудің жұмысын бағалау оңай, ал өзіңді бағалау бұл өте қиын. Мінекей осыны тек жаңағы әлеуметтік педагогтер, психологтер ғана емес, бұл әрбір пәнде жүргізіліп жатқан дүние. Осыны жаңағы біз өз жұмысымызда жетілдіруге тырысуымыз керек. Енді бұл тұрғыда мысалы мен кіммін деген тақырыпта коллаж жасатуға болады. Оның мақсаты баланың назарын өзін өзгелерден ерекшелейтін қуаныш, жігер және қауіпсіздік сезімін беретін нәрселерге аудару. Ешкім адамдар бір-біріне бәрі ұқсамайды ғой. Мына адам өзінің басқа адамнан ерекшелігін, өзгешелігін түсінетін жағдай жасау. Бұл жұмысты жүргізгенде жаңағы ұнататын тағамдарын жазыртуға болады, ұнайтын жануарлар, немесе жаңағы достары мен отбасы мүшелерінің фотосуреттеріне қатысты сөздермен суреттерді қиып алып, жаңағы үлкен флипчарт дейміз, ватман дейміз ғой, соған жаңағы жан-жағына орналастырып, ортасына өзінің суретін қоят бала, сөйтіп жаңағы қасиеттерге қарай отырып, жақсы, жағымды, баланың мықтылығын көрсететін, күштілігін көрсететін сондай қасиеттерді жазып, бала соған өзі жаңағы тәрбиелеуі керек. Ал екінші мәселе мына өзін өз қорғауға бағыттау. Яғни өткен жолы біз Кива бағдарламасы туралы айтқанбыз. Бірінші кезекте өзімді өзім қорғауым керек деген ұстаным ол жерде. Екінші әлсіз адамды жаңағы бізде өз жұмысымызда балалардың жаңа өзін өзі қорғауға құқы бар екенін түсіндіруіміз керек. Екінші, мына өзін өз қорғау әдістерімен таныстыруымыз керек.
күшті төзімді болуға, мықты болуға баланы үйретуіміз керек. Және мына спорттық үйірмелер секцияларға тарту керек балаларды. Сонымен қатар мына қиын жағдайға қалған жағдайда айқайлап сықыруға болатынын, айқайлауға болатынын, жан ұшырып көмек сұрау қажет екенін жаңағы балаға түсіндіріп айтуымыз керек. Осы бұның барлығы сол баланың бір қиын жағдайға қалғанда өзін-өзі қорғауына көмегі тиюі әбден мүмкін жағдай. Осындай жұмыстың барлығы жүріп жатса, ол мектепте зорлық-зомбылықтың болуы екіталай. Тағы бір ұсыныс, осы алтыншы ұсыныс соңғы, бұл мүмкіндігі шектеулі балаға көмекші табыңыз. Мына инклюзивті білім беру енгізілді ғой елімізде. Бір қимыл қозғалысында, немесе сөйлеуінде, немесе айтыр бір сондай кемшілігі бар балалар мектепте өз қатар құрбыларымен бірге оқиды қазір. Осындай бала мектепке келе жатқанда оны алдын ала біліп отырасыздар. Бірақ сол туралы ақпарат көбіне айтылмайды. Жалпы ондай бала келетін кезде мектепті дайындау керек. Бірінші кезекте ұжымды дайындау керек. Екінші кезекте ол ұжымда мұғалімдер ғана емес, сол мектепте жұмыс істейтін барлығын дайындау керек. Осындай бала келеді. Оған құрмет көрсету керек екен, оны сыйлау керек екен, оған жаңағы артық сөз айтылмау керек екенін жаңағы айтып, тіпті педсовет немесе осындай бір жиналыстар өткізіп жаңағы дайындау керек мектепті. Екінші, оқушыларды дайындау керек. Ол бала әртүрлі бір кемістікпен кіріп келген баланы бірден оқушылар мазақтай бастауы мүмкін. Осындай жағдай болмау үшін алдын ала ол жаңағыдай балаға жаңағы бір мейіріммен қарау керек екенін оқушыларға түсіндіріп айтып қойса, ол да бір нәтиже береді. Және ата-аналарды дайындау керек. Ата-аналарды білу керек. Ондай балалардың мектепте өз қатар құрбыларымен бірге оқуға құқы бар екенін ата-аналарды білу керек. Мінекей жаңағы бұл әлеуметтік педагогтың, психологтың, сынып жетекшінің жаңағы жұмысы. Енді сондай бала мектепке келгенде жаңа түк болмағандай кейіп танытып жүруге болмайды. Керісінше сыныпты жаңағы осы жағдайға дайындау керек деп жаңа айтып отырмыз. Енді осындай балаға кім көмектескісі келеді деген сияқты бір ұсыныстар айтып, оған кім қолдау көрсеткісі, ол келген балаға жаңағы асханаға бару қиын болар, тағы да басқа соның барлығына көмектесетін балалар дайындап қоюға болады. Яғни мүмкіндігі шектеулі балаға көмекші табыңыз. Сонда ол сыныпта жаңа осының бәрін біліп отырса, жаңа оқушылар, мұғалімдер, ата-аналар онда жаңағы ол балаға да жеңіл болады. Сөйтіп ол балада жаңағы қорқытуға, зорлық-зомбылыққа соның алдын аласыз дегенді айтқым келіп отыр ғой. Мінекей осындай бір жұмыстарды жасасақ, осы біздің елімізде мектептерде зорлық-зомбылық болмайды деп жаңағы өзім ойлаймын. Енді құрметті әріптестер, тағы да жаңағы сілтемеге байланысты Салимат Марат қызына тағы да сөз берейін деп отырмын. Сол кісі түсіндіріп кетсе. Ал менің баяндамам осымен аяқталды. Назар аударғандарыңызға рахмет. Салимат Марат қызы. Тағы да қайырлы күн. Мен мені қазір осы Zoom чатқа сауалнаманың сілтемесін саламын. Жарай ма? Сіздер сол сілтеме арқылы өтіп толтыра берсеңіздер болады. Қазір мені бір минут. Чатқа сілтеме салдым. Құрметті вебинар тыңдаушылары, өздеріңізге белгілі болғандай, осы сілтеме арқылы өтіп, сауалнама толтырғаннан соң ғана, сіздерге, бір ғана вебинар емес, сіздегі серия вебинарларды тыңдап шығу керек. Содан кейін ғана сіздерге сертификат беріледі. Сауалнамада бір сұрақ қана осы вебинар мазмұны жөнінде, қалған сұрақтар өздеріңіз туралы ғана кішігірім ақпарат. Ссылканы неге жаңағы чатқа, осы Zoom-ның чатына
уақыт ара салып тұрамын. Кішкене уақыт жіберіп, арасынан салып тұрамын. Жақсы ма? Рахмет, Аманғали аға. Жақсы, рахмет, Салимат Маратовна. Енді, құрметті әріптестер, келесі сөз кезегін өздеріңіздің әріптестеріңіз осы адамның үйлесім даму ұлттық институты ұйымдастырған үздік әлеуметтік педагог байқауында жаңағы топ жарыстан жүлдегерлеріміздің бірі Ақтөбе облысы Хромтау ауданы Хромтау қаласындағы гимназияның әлеуметтік педагогы Күнсәуле Нұртай. Ау? Ақтөбенің өзінікімін. Ақтөбе. А, өзі ме? Аха. Күнсәуле Нұртай қызына сөз кезегін берейін. Осы бағытта істеп жатқан жұмыстар жөнінде сіздермен ой бөліседі. Вебинардың соңында сұрақтарыңыз болса, қоюға болады. Жақсы, сөз кезегі сізде. Рахмет, маған демонстрацияға адасып бер жерсеңіздер. Көрініп тұр ғой сіздерге? Көрінді, көрінді. Баршаларыңызға қайырлы күн. Өзімде тұр. Жақсы көрініп тұр, естіліп тұр, аға. Баршаларыңызға қайырлы күн. Мен Ақтөбе қаласы, Ақтөбе қаласының осы Ахмет Байтұрсынұлы атындағы мектеп гимназиясының әлеуметтік педагогы боламын. Қазіргі таңда жұмыс жасап жатқаныма 2-ші жыл. Бұйырса енді алғашқы жылдан бастап осы 4 жылдық тәжірибеміздің барысында осы жұмысты әрі қарай атқарып жатқан жайым бар, яғни қазіргі таңда бір мектепте бір әлеуметтік педагог. Өздеріңіз білесіздер, әлеуметтік педагогтың жан жақты қандай істермен айналысады. Біздің жұмысымыз былай қарағанда бір сырттай жеңіл болып көрінуі мүмкін, бірақ өз саламызда белгілі бір қиындығы бар жұмыстардың бірі дер едім. Қазіргі таңда, яғни мен сіздерге зорлық зомбылыққа жол жоқ бүгінгі баяндамамның негізгі тақырыбы. Осы барысында сіздерге ең әуелі осы барысында шамалы мәлімет беріп, одан кейін біздің мектепте қандай іс-шаралар ұйымдастырылып жүргізілгендігі туралы айта кетейін. Және де осы тақырып аясында негізі жалпы айтқанда бұл әлеуметтік педагогтар ғана емес, сонымен бірге осы мектеп ісінде, яғни зорлық-зомбылық бұл тәртіпке жатады, иә, көбіне тәртіп, құқық. Сондықтан тәрбие ісінің орынбасары, әлеуметтік педагог, психологтар және класс жетекшілері бірге отырып жасалатын, яғни үштік одақ сияқтымыз ғой, бізде мектепте осы тәрбие, психолог, әлеуметтік педагог бірлесе отырып атқаратын жұмыстардың бірі деп айтсам болады. Ең қазіргі таңда бұл енді қоғамдағы бір өзгерістерге байланысты. Қазіргі қоғамдағы өзгерістер дейміз, немесе балалар психологиясының әртүрлі ауысуы дейміз ғой, қазіргі кезде бұл өте шарықтап тұрған мәселелердің бірі деп айтсам болады. Тұңғыш президентіміз осы туралы өзінің бұрынғы Қазақстан халқына жолдауында балалар қоғамымыздың ең қауқар және ең қорғалмаған бөлігі деп атап өткен болатын. Және мемлекет Қазақстан жерінде туылған әрбір баланың құқығын қорғауы тиіс дейді. Балалар мен жасөспірімдер арасындағы зорлық-зомбылық, қатыгездік, кәмелетке толмағандарды қанау, қараусыздық немесе қадағалаусыздық, өз-өзіне қол жұмсау іс-әрекеттері қоғамды толғандыруда. Бұл мәселелерді балалар мен жасөспірімдер арасында қылмыстық ахуал тиімді шаралар қолдануды қажет етеді. Ең бірінші тәрбие мен білім беруді мектеп іске асырып отқандықтан, отбасымен бірге отырып бұндай іс-әрекеттерді әрі қарай жүзеге асырушы әрине білім ордасы. Осындай жоғары деңгейде құқығын қорғау және қамтамасыз ету мәселелерінің талқылануы, балалық шақ мәселесі әрқашан сөзсіз мемлекеттік басылымдылықтар болып табылатынына сенімділікті арттырады. Зорлық-зомбылықтың, яғни өздеріңіз білесіздер, төрт түрі бар. Ол психологиялық зорлық-зомбылық, физикалық, жыныстық немесе балаға көңіл бөлмеушілік салдарынан, яғни осылай зорлық-зомбылықтың түрлері пайда болады. Осы мектеп жасына дейінгі балалар үшін зорлық-зомбылыққа баруы мүмкін. Ол дегеніміз жеке тұлғаның кейбір кездегі ішкі қорқынышы, шетте қалу, яғни класста, сыныпта шеттету, агрессия, өз-өзіне деген сенімсіздік төмендігі. Қазіргі таңда осындай дәрменсіздік, яғни өз-өзіне деген сенімсіздік қой, содан басталады. Ең бірінші осындай себептер мектеп жасына дейінгі балаларды зорлық-зомбылыққа, яғни итермелейтін негізгі әрекеттер деп айтуымызға болады.
негізгі әрекет деп айтуыңызға болады. Келесі осы статистика көзімен айтатын болсақ, тек қазіргі кезде осы зорлық-зомбылықтың әр төртінші отбасыда белгілі түрі жасалынып отыр дейді. Бұл жерде енді біз бірден отбасында кінәлауға болмайды, себебі бұл зорлық-зомбылық түрлі жағдайға байланысты, жеке тұлғаның өзін ұстай алмауы немесе отбасының әлеуметтік жағдайы да негізі кейбір кезде біздің мамандығымызға қатысты осы әлеуметтік жағдайда көп оқушылардың жағы бүлінуіне себеп болады. Қазірде мен мысалы бір өмірімнен тәжірибе ретінде айтып кетейін, практикалық жұмыс ретінде. Осы бірақ ол бала ондай нәрсеге барған жоқ, себебі біз оның алдын алдық. Себебі бұл жерде ата-анасы ажырасқан, менде әлеуметтік санаттағы оқушы, ата-анасы ажырасқан, анасы қазіргі кезде екі қызы бар, яғни біреуі 4-ші класта, орыс класында, ал біреуі бізде 9-ші Г. Ол оқушы өз-өзімен, яғни анасына былай айтқан кезде, анасымен қарым-қатынас дұрыс емес. Анасымен қарым-қатынас дұрыс емес, себебі ол әлеуметтік жағдайлары нашарлау, яғни үйдің дұрыс болмауы, ата-анасының дұрыс тәрбие бермеуі, екеуінің екі жақта жүруі оқушының психологиясына қатты әсер еткен. Соның себебіне бізге класс жетекшісінің тарапынан, яғни бізге ұсыныс түсті, яғни бұл жерде оқушымен сөйлесіп көрсеңіздер, оқушының өз-өзін ұстауы, агрессивті мінез-құлық көрсетеді, жиі көрсетеді, ата-анасына айтсақ, ол мені де тыңдамайды деген секілді айтады дейді. Содан кейін барып, бұл яғни ақыры осы себептен, яғни ең бірінші біз оқушымен жеке тұлға ретінде сөйлесіп алайық деп психологтың қабылдауына жазылды, мектеп психологының қабылдауына. Және сондай іс-әрекеттерді біз тәрбие мектеп педагог үйіне акт жасау арқылы ең бірінші оқушымен жеке жұмыс жасадық, одан кейін оның ата-анасымен жұмыс жасау арқылы осы салдардың, яғни алдын алған болатынбыз. Егер де бұл жерде сынып жетекшісі ескертпесе, біз оның әлеуметтік санатта оқушы енді жақсы, жағдайы жақсы деп жүре беретін болсақ, бізден көрі көп жүретін оның қасында сынып жетекшісі оның қайта көңіл күйін бақылап бізге ақпарат жетпегенде енді құдай сақтасын, бірақ осындай бір істерге баруы мүмкін еді. Сондықтан әркез әрдайым, яғни осындай себептердің алдын алуға бейім болуымыз керек. Балалар да осы кім ренжітеді, оның отбасындағы мәселелері ренжітуі мүмкін, немесе қазіргі қоғамда достардың әсері де көп қой, достары, құрбы құрдастары оқушының, яғни көңіл күйінің жоқ болуына әсер етуі мүмкін. Кейбір кезде дос жарандарымен ренжісіп, немесе отбасымен ренжісу арқылы олар мектепке келеді. Мектепке келгеннен кейін кейбір кезде жаңағы мұғалімдермен де сөзге келушілік көп пайда болады. Яғни үйінен көңіл күйі отбасынан жоқ болып келген бала мұғалімнің кішкентай не себепті сабаққа дайын емессің деген секілді сөздерін көтере алмауы мүмкін. Ата-аналардың зорлық, яғни зомбылық жасау ықтималдығын арттыратын қауіп факторлері дейді. Олардың балаға деген қарым-қатынасының ерекшеліктері, балалық шақтағы зорлық-зомбылық тәжірибесі, әлеуметтік дағдыларды дамытудың төмен деңгейі, оқушының арасындағы қарым-қатынастың жоқтығынан түрлі, яғни отбасылық мәселелерді кейбір кезде ата-аналар енді қазіргі таңда шындық қой, жұмысты ғана және олардың материалдық жағдайларын қамтамасыз етуді ғана ойлайды. Былайша қарағанда баланың ішкі сезімі, ішкі жан күйіне ешкім қатты баса назар аудармай жатады. Сондықтан бұл кездегі бұл себептердің барлығы оқушының осындай зорлық-зомбылыққа баруы немесе өзін кейбір кезде елеусіз сезінуі көп жағдайға кездеседі. Отбасындағы зорлық-зомбылықтың әлеуметтік экономикалық қауіп факторлері, отбасының құрылымы мен ондағы, яғни қатыгездікке апаратын себептер, отбасының құрылымы және ондағы қарым-қатынас моделі, ата-ананың тұлғасы қандай болатындығы бұл негізгі себептерге жатады. Енді мен өзім баяндамамды қорытындылай келе, мынандай бір сауалнамаларды ұсынар едім, яғни пікірлерді. Сіз егер бала бізге зорлық-зомбылық ретінде хабарласса, не істеу керек? Сіз мұғалім болсаңыз, немесе әлеуметтік педагог, немесе ата-ана болсаңыз, осы сауалнама, яғни осы пікірлерді дұрыс ұстана біліңіз. Ең бірінші, балаңызға байыпты қараңыз. Өзіңізді әрдайым сабырлы ұстаңыз. Қаншалықты баланың қауіпті өміріне, яғни қауіпті екендігін біліңіз дейді. Ең бірінші, баланың құқық бұзушылығын жек көреді, немесе оған ашуланады деп ойламаңыз. Өзіңізді сабырлы түрде баланың не айтқысы келетіндігін шыдамдылықпен біліп алыңыз. Және сіз ешқашан балаға орындай алмайтын уәде бермеңіз дейді. Мен не болғандығы туралы сөйлесуім керек деп сізге келуі мүмкін. Сол кезде сіз оны барынша қауіпсіз сездіруге тырысыңыз, және өзіңіз
құпияны сақтай алатындығыңыз туралы оған сенімділік орнаттыңыз. Одан кейін оқушыға яғни сенің маған айтқаның жасадың, мен саған сенемін, сен кінәлі емессің деген секілді жаңағы қалай мотив беретін сөздерді жиі қолданыңыз. Баламен жеке және тезірек сөйлесуді ұйымдастырыңыз. Сыныптағы баланың қалыпты жағдайын әрдайым мана баяндаманың басында да айта кетті ғой, осындай балаларды міндетті түрде бақылауда ұстау керек. Бізде мектепте сонымен қатар өздеріңіз білесіздер, бұзушылық туралы мысалы осы алтоп қиын бала тізімдері болады. Сол санаттағы оқушыларды әсіресе қатаң бақылауда ұстаған дұрыс деп айтар едім. Және бала не қалайтынын, не қаламайтынын жиі ақылдасып отырыңыз, сұраңыз. Бұл сізге балаға ыңғайлы деңгейде жылы қарым-қатынас көрсетуге көмектеседі. Жылы қарым-қатынастың қалыпты өрнегін қолданыңыз. Дауысыңызда жылу пайда болсын. Яғни балаға деген махаббатпен, жылылықпен сөйлескен ол әрине кезекте сіздерге зорлық зомбылықсыз балалық шақ тақырыбында оқушылармен жүргізілген тренингімнің яғни бейнеролигін ұсынамын. Одан кейін сізге ол сабақ барысында не қолданғанымды айта кететін боламын. Қазір сіздерге бейнеролик қосып жіберейін. Мен бұл жерде орта буын 7-ші В класын алған болатынмын. Сол класқа жүргізілген сабақ барысы. Не шығып тұр. Көрініп тұр ма? Көрініп тұр ма сіздерге? Көрінді, көрінді. Дауысы бар ма еді? Жоқ, музыка ғой дауысы. Яғни бұл бейнероликте көріп өткендеріңізде, енді мен бар сабақтың барлық барысын салған жоқпын, себебі өздеріңіз білесіздер, видеоға көп сыймайды. Бұл жерде мен өткізген сабағымның тақырыбы зорлық зомбылықсыз балалық шақ деген тақырыпта өткізген болатын оқушыларға. Оларға ең бірінші мен жақсы көңіл күй сыйлау барысында тренингпен жақсы көңіл күйге бастап, одан кейін осы зорлық зомбылықтың түрлері туралы оқушылардың өздерінің мейлінше қазіргі кезде біз мұғалімнің ғана көп ақпаратты айтуы міндет емес. Сондықтан біз оқушылармен еркін форматта ашық микрофон әдісі деп те жатамыз. Еркін форматта оқушылардың өз ойлары туралы білгіміз келді. Әлемдегі зорлық зомбылық қандай болып жатыр, сіздердің ойларыңызша жалпы зорлық деп. Оқушылар өте белсенді болды. Олардың яғни қазіргі кезде интернет тарапынан білмейтін заттары жоқ қой. Сондықтан барлық қандай кезде, қандай оқушылар тап болуы мүмкін сол туралы ашық айттым. Одан кейін біз сабақ барысында оларға жақсы көңіл күй, осы зорлық зомбылыққа ешқандай баланың бармасы үшін әртүрлі сауалнамалар қойдық. Оларға сұрақтарды да әртүрлі етіп қойған болатынбыз. Және әлемде тек бейбітшілік пен жақсы әлемді қалай қалыптастыруымызға болады деген секілді өзекті мәселелерді оқушыларға ойын арқылы, әдіс тәсілдер арқылы жауаптарын ала білдік. Одан кейін сиқырлы қобдиша әдісін пайдаландым. Бұл жерде бізде
сиқырлы қобдишаның ішінде толы мейірімділікке, жақсылыққа толы қасиеттерді жазып, оқушылар бір-бірімізге осындай енді жақсы қасиеттерге мейлінше тап болайық, мейлінше жақсы қасиеттеріміз басымырақ болсын достарымызға деген себепті сиқырлы қобдишаның ішіне тәттілер салу. Енді бір классқа ғана өткізген сабағымнан қысқаша түрде үзінді. Одан кейін бізде білесіздер, зорлық-зомбылықсыз балалық шақ тақырыбында қыркүйек айында келеді 15-10 күнге ұйымдастырылған шара. Ол шараның барысында да мен барлық тәрбиемен бірге отырып, бастауыш класстан жоғарғы классқа дейін аралығында әртүрлі жоспар құрып, балаларға көбіне бастауыш класстарға біз сурет көрмесін қоямыз. Зорлық-зомбылықсыз әлем қандай болар еді сіздің көзіңізше деп. Сурет көрмесі, одан кейін орта буындарға осындай сабақтар секілді, және жоғарғы курс жоғарғы класстарға біз әртүрлі дөңгелек үстелдер, осы арнайы мамандарды шақыру арқылы осындай сабақтар өткіземіз. Енді мен бүгінгі баяндамамды қорыта келе 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні болсын. Біз бен сіздің басты мақсатымыз балалардың өз құқықтарын білдіре отырып, өз-өздерін қорғай алуына септігімізді тигізу. Сонымен бірге осындай мәселелердің шешімін, әдіс-тәсілдерін, жолдарын көрсетіп, болашақта оны болдырмауға ықпал ету керек. Осылайша құқықтарының сақталуына, яғни барынша құқықтарының сақталуына, зорлық-зомбылықтың алдын алып және өмірлерінің жақсаруына кішкентай да болса өз үлесімізді қоса білуіміз керек. Назарларыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз болса, қоюларыңызға болады әріптестер. Көп-көп рахмет. Күн сәуле. Жатқан жұмыстарыңыз жаңағы осы буллингті қалай болдырмауға болады деген мәселеде біраз ақпарат бердіңіз, және осы тұрғыда жасап жатқан жұмыстарыңызбен, тәжірибеңізбен бөлісіп жатырсыз. Көп-көп рахмет. Шынында да біз балаларда өзімізде өз құқықтарымызды білсек, өзімізді өзіміз қорғай алсақ, жаңағы бақыт деген сол ғой. Сол себепті балаларымыздың бақытты болуына жаңағы көбірек көңіл бөлуіміз керек қой. Ал құрметті әріптестер, сұрақтарыңыз болса, оған дейін тағы да жаңағы сауалнама мәселесін айта кетейін, өйткені ертеңгі күні түсініспеушіліктер туындауы мүмкін. Бір сауалнама толтырып, екі сауалнама толтырып, ол сұрақтарға дұрыс жауап берілмей қалса, сертификатқа ілікпей қаласыздар ғой. Сол себепті жаңағы Салимат Маратқызы, тағы да бір айтып кетесіз бе? Сауалнама туралы. Салимат Маратовна, тыңдап отырсыз ба? Дауысыңыз қосылмады. Жақсы, осы сауалнаманың ішінде осы бүгінгі дәріске қатысты бір ғана сұрақ бар. Басқа сұрақ, басқа мәліметтің бәрі. Оғысыңызға дауысы шықпай жатыр екен. Басқа мәліметтің барлығы енді осы вебинар жұмысының қалай жүргізілгендігі төңірегінде. Енді осы буллингке қатысты тілінде 4 вебинар өтеді. Осы соған толық қатысқан адамдар жаңағы, және сұрақтарға дұрыс жауап берген адамдар, толық жауап берген адамдар сертификат аласыздар. Енді бүгінгі тақырып бойынша сұрақтарыңыз болса, маған Күн Сәуле Нұртайқызына сұрақтарыңыз болса, енді дауыстарыңыз қосылмай жатса, чатқа жазуларыңызға болады. Енді құрметті әріптестер, сұрақ жоқ сияқты. Аха, слайд туралы сұрап жатыр екен. Слайдты жібереміз бүгін. Сол. Енді 21-ші ақпан күні
дәл осы вебинар орыс тілінде өтеді. Ал 23 ақпан күні осы буллинг бөлімі бойынша кибербуллинг құмарлықтан қорлыққа дейін деген тақырыпта соңғы вебинарымыз болады. Вебинар болып жатқан слайдты жібереміз. Енді керемет семинар болды, үлкен рахмет дейді. Жақсы, олай болса, қош сау болыңыздар. Жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Осы алдымыздағы балалардың бақытты болуына тиктейде болса, көмектеріміз тие берсін. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.